Әлемде дамудың әмбебап моделі жоқ. Әр ұлттың өз жолы, саяси көзқарасы, құндылығы бар. Бірақ дамудың даңғыл көзқарастың түзу болмағы көшбасшысына байланысты. Бүгін Астанада тұңғыш президент күніне орайластырылған халықаралық парламенттік конференция өтті. Оған арғысы Италия мен Испаниядан, бергісі Түркия мен Өзбекстаннан келген депутаттар мен саясаткерлер, халықаралық сарапшылар қатысты. Жиналғандар Қазақстанның даму жолындағы тәжірибесін талқылап, Назарбаев моделінің астарынан үлді. Гүлжан Марқабаева тарқатып айтады. Тамаш Шнайдер Венгрия парламентінің өкілі, бұл Астанаға алғаш келуі емес. Астанадан тысқары аймақтарға да аяғы тиген саясаткерлермен де сөйлесіп, қарапайым халықпен де тілдесіп көрген азамат. Оның үстіне қазақ пен мажарлардың тарихи туыстығы тағы бар. Тамаш Шнайдер Қазақстанды Орта Азиядағы тұрақтылықтың кепілі деп біледі. Бұл менің Қазақстанға алғаш келуім емес. Мен өңірлерде де болдым. Маған халықтың көңілгүйі мен ертеңге деген сенім ұнайды. Бұл әрине Нұрсұлтан Назарбаевтың еңбегі. Кеңестер одағы ыдыраған тұста халықты біріктіріп, осы жылдар ішінде елді ғана емес халықтың санасын жаңғыртудағы президент Назарбаевтың еңбегін бүгінде әлемдік қауымдастық танып, біліп, қолдап отыр. Қазақстан мен Ресей тек көршілес жатқан ел емес, стратегиялық серіктес, экономикалық одақтас, һәм саяси көзқарастары ортақ мемлекеттер. Ресей Федерациясы мемлекеттік думасы төрағасының орынбасары Сергей Неверов бүгін екі елге ортақ қауіп татады. Ол кибер қылмыстар. Здесь на казахстанской земле. Еуразиялық экономикалық одақ туралы келісімге дәл осы қазақ жерінде қол қойылды. Қазақстан мен Ресей осы одақ шеңберінде қарқынды жұмыс істеп жатыр. Екі ел өз қауіпсіздігін жалпы әлем қауіпсіздігін нығайту жолындағы жұмысын жалғастыра беруі керек. Себебі жақында ғана 100-ден астам елдің кибер шабуылға тап болғанын көрдік. Бұл біздің қоғам алдындағы жаңа қатер, және бұл жолда бірігіп күресуіміз керек. Әуелі экономика, сосын саясат. Назарбаев моделінің негізгі өзегі осы. Атқарылған іс аз емес, атқарылуы тиіс одан да көп. Қазақстан бірінші қаңтардан бастап Біріккен Ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесіне төрағалық етеді. Бүгінгі конференцияға жиналғандар 7 жылға созылған Сирия сергелдегін шешу жолындағы Қазақстан мен Назарбаевтың бітімгершілік бастамаларына ерекше баға берді. Астана бұл іске араласқан соң тоң кішкене жіби бастады. Бұл ел президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың әлем тыныштығын сақтаудағы орасан үлесі. Астанадағы келіссөздер Сочиде жалғасын тапты, Женевага дейін жалғасады. Бұл шиеленістің шешілер күні де алыс емес деп сенеміз. Қазақстанның ядролық қаруды таратпау туралы шешімі Ауғанстанға көмек. Сириядағы жағдайды реттеу бастамаларын әлемдік қоғамдастық жоғары бағалап келеді. Қазақстан үнемі жаңашылдықтарды жақтайды. Инклюзивті дамудың жаңа модельдерін таңдайды. Даму бағыттарының дұрыстығы оны 30 дамыған елдің қатарына жетелейді. Қазақстанның даму даңғылы ел ішінде де, халықаралық деңгейде де қолдауға ие. Демек, Назарбаев моделі өз тиімділігін көрсетті, және ол кез келген жаһандық жағдаяттарға жауап беруге қауқарлы. Гүлжан Марқабаева, Мейрамбек Ахмаханов, қорытынды жаңалықтар.